بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Енді бүгін бұл немізде Фатиха сүресі туралы айтып кетсек деп отырмыз. Фатиха сүресін мұсылмандар, соның ішінде намаз оқығандары өмірінде өте жиі қайталайды, жиі оқиды. Және бұл сүре намазда өте жиі қайталанатын сүре. Ал енді мұсылман өзінің оқып жүрген сүрелердің ішіндегі оның мағынасын біліп отыратын болатын болса, оған ол нұрдың үстіне нұр алып келеді. Және сол мағынасын білу шынымен де Аллахтың кітабына қараған кезде бізге бұйырылған тірлік болып табылады. Өйткені Аллах Құранда «Афала ятадаббарунал Құран», олар Құранның мағынасына, аяттардың мағынасына ой жүгіртпей ме? «Ам аля қулубин ақфалуха», жоқ әлде олардың жүректерінде құлыптары бар ма еді дейді. Яғни Құран аяттарының мағынасына ұғынуға ұмтылмау ол бір айып есептелінген. Яғни оны ұмтылмағандарда жүректері құлыптанғандарға ұқсатқан екен Аллах Тағала. Сол үшін бұл сүрені біз жиі оқимыз. Соның жаңағы аяттарында келген мағыналарына бір көңіл бұрып қойсақ, бұл өзіміздің ішінде өмірді түсінуімізге, ақыретті түсінуімізге, және құлшылығымызды күшейтуімізге, соның ішінде намазымыздың көркін кіргізуге бізге көп көмек кіргізеді екен. Жалпы Фатиха сүресінің осы айтардың алдында оның бірнеше аттар бар. Сол аттардың жайында айтып кетсек болады. Кейбір ғалымдар оның атын 20-дан асырып айтқан. Бірақ енді біз хадистермен, сол жаңағы нақты хадистермен жеткен аттарына көңіл бұрсақ болады. Соның өзі Фатиха сүресін түсінуге бізге көмектеседі. Кейбір ғалымдар айтады, Құранның тәпсірі сол сүренің атынан бастала береді дейді. Енді әр сүренің өзінің аты бар ғой. Рахман деген мысалға, болмаса Фалақ деген сияқты, Нас сияқты, ондай Ихлас деген бар. Соның жаңағы бірінші тәпсірі өзі атынан басталады дейді. Яғни соған байланысты пайғамбарымыздың кезінде сол атаулар болды, сахабалар сол атауды қойды. Яғни ол сүренің аты менен сүренің мағынасында арасында байланыс болады дейді. Енді бұл Фатиха сүресінің бірнеше аты бар. Бір аты Фатихатул китаб деп атаған. Яғни кітапты ашушы. Ашушы деп басылып кеткен түбірі Фатаха яфтаху, ашады, ашты, ашады деген түбірден келіп отыр екен. Яғни ашушы. Өйткені шынымен де ол осы Құрандағы біраз мағынаны ашып беріп отырады. Одан кейін Құранда оқимын деген адам кітапты ашқан кезде ең бірінші оқитыны ол осы Фатиха сүресі болады екен. Енді түсуі Аллахтан келуіне байланысты бірінші сүре емес бұл. Аллахтан бірінші түскен сүрені біз білеміз. Алақ сүресінің алғашқы 5 аяты болатын. Иқра бисми раббикаллази халақ деген аяттармен басталатын. Яғни оқы, сені жаратқан Раббың атымен бастап оқы деп келетін аяттар болатын. Бұл бірінші болып түспеген, бірақ бұл Фатиха сүресі Құранда бірінші бетке қойылған. Оны пайғамбар Мұхаммед Мұстафа солсам насихатыменен солай жасалған болатын. Сондықтан бұның бір аты ашушы, кітапты ашушы екен бірінші бетте тұр. Одан кейін бұл Фатиха сүресінің және бір аты бар, Уммул Құран деп аталған. Құранның анасы деп аталып кеткен аты бар екен. Яғни арабтарда деген сөз, ана деген сөз бір нәрсенің негізіне, бастауына атайтын болған. Бұл сүренің жаңағы Уммул Құран, Құранның анасы аталып кетуіндегі және бір мағына бар. Бұдан шығатын мағына, Құранда келген Фатихадан бөлек 114 сүре болса, қалған Фатихадан кейін келетін 113 сүре осы Фатиха сүресінің тәпсірі сияқты. Фатиха сүресінің тәпсірі сияқты кетіп отырады. Тіпті кейбір ғалымдар әрбір аятқа қай сүре тәпсір болатынды айтып кеткендері де болған. Мысалға, жалпы Құранда Альхамдулиллах деп басталатын 5 сүре бар екен. Соның бірі Фатиха болатын болса, одан кейін Ан'ам сүресі, Саба, Фатир, Кахф сүрелері осы Альхамдулиллах деген сөзбен басталады екен. Мақтау Аллахқа болсын деген сөзбен басталады екен. Сол осы Фатиханың алғашқы бірінші Альхамдулиллахи Раббил Аламин деген аяттың тәпсірі осы аталған жаңағы 4 сүреде келген дейді. Одан кейін Ар-Рахман деген сияқты, Ар-Рахим деген аяттар, екінші аят мысалы оған байланысты Мариям сүрелері, Рахман сүрелері, олар осыларға тәпсір болады деген сияқты кейбір ғалымдар бөлген болған. Енді олар Құранды шынымен де өте мұқият оқушы, өте қатты зерттеуші еді. Сол үшін олар қатты көңіл бұратын. Абдулла ибн Омардың мысалы Бақара сүресіне байланысқанда, онда 1000 бұйрық бар, онда 1000 тыйым бар, онда 1000 хабар бар деп шынымен де оны қалай өте бейім оқитындығын олар білген еді.
Енді осы Фатиха сүресінің және бір аты сол Құранның анасы аталған, яғни Құран анасы деген осы Құранда айтылып тұрған бүкіл мағына осы Фатиха сүресінің ішіне сыйған сияқты. Сол үшін біз білеміз, Құранда осы үлкен кітап түсті. Енді үлкен дегенде қатты үлкен дей алмаймыз, бірақ осы бір кітап, бір ғана кітап, әрбір адам көтеріп алып жүре алатын кітаптың ішінде біздің дүниемізде де, ақыретімізде де бақытты қылатын мәселелердің бәрі айтылып кеткен. Бұда бәрі айтылған. Енді бүкіл адам осы Құранды оқып кету мүмкіндігі болмауы мүмкін. Бәрі сүрені бүкіл адамға Бақара сүресінің тәпсірін біліп алу, болмаса Кехф сүресінің тәпсірін біліп алу, болмаса Ясин сүресінің тәпсірін біліп алу, болмаса Мүлк сүресінің тәпсірін біліп алу бүкіл адамға мүмкіндік туғызбауы мүмкін. Бірақ кім осы Құранда келген Фатиха сүресінің тәпсірін білсе, мағынасын білсе, сонда айтылған болса, ол Құрандағы жалпы айтылып тұрған мағынаны түсініп деп есептей берсеңіздер болады. Жалпы мағынаны түсініп деп есептеңіздер. Құран жалпы не айтайын деп жатыр, неге бұйырайын деп жатқанын Фатиханы түсінген адам осыдан білуіне болады екен. Енді сол үшін Хасан Басри табиғиндардан болған үлкен ғалым кісі еді. Ол кісі өз сөзінде айтады, осыған дәлел ретінде Аллах Тағаладан келген 104 кітап бар дейді. Сол 104 кітаптың Аллах Тағала мағынасын дейді, бәрін ықшамдап алып келді де 4 кітаптың ішіне сыйғыз жіберді дейді. Қалған 100 кітапты оқи алмай қалдым ғой, ол қандай кітап болды екен деп өкінбейсің. Яғни сен содағы білгің келген нәрсенің бәрін Аллах 4 кітаптың ішіне сыйғыз дейді. Олар Таурат, Забур, Инжил және Құран деген кітаптың ішіне сыйғыз дейді. Ал енді Аллах Тағала сол 4 кітаптың мағынасын бір кітаптың ішіне сыйғыз дейді, ол Құран. Енді біздің қолымызда Таурат, Забур, Инжил деген Аллахтан келген кітаптардың болмай қалуыны бізде қатты өкініштер бермейді. Өйткені онда айтылған нәрсе Құранның ішіне кіргізілген екен, сондықтан оның мағынасын Аллах Тағала Құран ішіне кіргізген дейді. Ал енді Құранның мағынасының бәрі Фатиха сүресінің ішіне кіргізіп қойған дейді. Фатиха сүресінің ішіне кіргізіп қойған дейді. Ал енді Фатиха сүресінің бүкіл мәні дейді, Фатиха сүресінің ішіндегі бір аятта тұр дейді. Ияка нa'буду ва ияка настаин. Я Аллах Тағала, бір ғана өзіңе ғибадат құлшылығымды жасаймын, басқа ешкімге жасамаймын. Бір ғана өзіңнен жәрдем қолдау сұраймын, басқа ешкімнен сұрамаймын деген аятта тұр екен. Содан бастап адам баласы жалпы Аллахқа бізден не талап етілетін, Аллахтың алдында біздің ойымызда қандай міндет тұрған осыдан білсек болады. Аллах Құранда «Вама халақтул джинна вал инса илля лиябудун». Мен жаратпадым жындарды, жаратпадым адамды, илля бірақ оларды жараттым маған ғибадат жасаулары үшін дейді. Соны қай кезде адам баласы түсініп, «Я Алла, сен мені ғибадат үшін жараттың, енді мен сол саған ғана ғибадат жасаймын, сенен өзгеге еш уақытта ғибадат жасамаймын» деген нәрсені түсініп айтып, соны ісімен орындай бастаған кезде, ол адам өз міндетін атқарған болады екен. Сондықтан сол Фатиха жаңағы бүкіл Құранның мағынасы Фатиха сүресінің ішінде болатын болса, Фатиха сүресінің мағынасы сол «Ияка нa'буду ва ияка настаин» деген аятқа барып тірелген екен. Және де бұл Фатиха сүресінің және бір аты бар. Фатиха сүресінің және бір аты шифа деп, яғни ем болушы аят деп келген жер бар. Оған байланысты көптеген кейбір хадистер де бар. Насафи өз тәфсірінде келтіреді бір хадисте «Фатихатул китаб шифаун мин кулли даин илля сам» дейді. Осы Фатиха сүресі бүкіл ауруға ем, өлімнен басқа дейді. Өлімнен басқа бүкіл ауруға ем дейді. Сол үшін сахабалардың кезінде ондай нәрсе кезген. Абу Саид ал-Худридің, мысалға Бухаридің риwayатында келген, ол кісілер жорықта болған кезде бір ауылға барып, жаңағы оларды қонақ күтуін сұранған кезде, олар сараңдық жасап, оларды қабылдамады. Сөйткен кезде сол ауылдың көсемін шаян шағып алады. Шаян шаққаннан кейін олар емдеу жолын білмейді де, қайтадан сахабаларға айналып келіп соғып, ауылдың шетінде жатқан араларында осындай бір біздің көсемімізді шаян шақты, араларында оны емдей алатын адам бар ма деген кезде, жаңағы Абу Саид ал-Худри барып, осы Фатиха сүресін оққан екен, сол кезде ол жазылып кеткен. Жазылып кеткен, сол кезде ол адамдар риза болып, оларға қой берген екен. Сол қойды енді жеу барысында сахабалар екіге бөлінеді. Жоқ дейді, сен бұл қойды жеуге болмайды, сенің Аллахтың аятына алып келген қой болды, біреу болады деп дауға түседі. Кейін пайғамбарға барып осы мәселені дұрыс-бұрысын шешіп алуға келген кезде, пайғамбар Абу Саид ал-Худриге «Сен Фатиха сүресінде шифа бар екен қайдан білдің?» деп сұрақ қояды. Шынымен де ол шифа болатын сүре еді. Дейді, қой қалған болса, маған да үлесімді бөліңдер деген екен дейді. Яғни, омен емдеуге болатын, және бір нәрсе, егер біреу ауырған болатын болса, оны біреу Фатиха сүресімен дем сағаннан кейін болмаса, ем жазылып кеткен болатын болса, оған сый құрмет жасауға болатындығы осы хадистерден көреді екенбіз. Сондықтан Фатиха сүресінің және бір аты, ол шипа болушы сүре деп келеді екен. Және де Фатиха сүресі бір аты бар, Саб'ул Масани деп келетін.
жеті қайталанушы аят деген мағынасы бар екен. Оның олай аталу себебі бірнеше себебі бар. Бірінші, бұл Фатиха сүресі намаздың әрбір ракатында қайталанады. 7 қайталана беретін аят дейді. Әрбір ракатында қайталанады. Тіпті біз білеміз, пайғамбарымыздан жеткен хадис бар: «Ла салата лиман лам яқра би фатихатил китаб» дейді. Кім намазда Фатиха сүресін оқымаса, оның намазы намаз емес деп келеді. Және бір хадисте келеді: «Күллу салатын ла юқра бихи фиха би уммил Құран фахия хидаж» деп келеді. Қайсы бір намазда осы Құранның анасы болған Фатиха сүресі оқылмаса, оның намазы хидаж дейді. Хидаж дегенді ғалымдар ғойру тамам, толық емес деп түсіндірген. Ал енді хидаж деген сөздің өзі сөздіктегі мағынасын алатын болсақ, хидаж деп арабтарда уақытсы жетпей туып қойған баланы айтады екен. Түсікті хидаж деп атайтын болған. Яғни хидаж деп аталуы бұл сүренің, яғни кім намазда Фатиха сүресін оқымаса, оның уақытсы жетпейған, күні толмайған, айтқан намаз болып қалды, дұрыс болмалды деген ұғымда келген екен. Соған байланысты көп ғалымдар осы Фатиха сүресін қарап, мұсылмандарға Құранда келген сүрелердің ішінде жаттауға міндет, уәжіп болған сүре ол Фатиха сүресі деп бұйырған екен. Яғни бұны оқуға керек болып қалады дейді. Енді шынымен мүлдем Фатиха, ешқандай Құран, ештеңе жаттамай танып болып қалатын болса, онда сол адамға үзір болып, ол басқа дұғаларды субханалла, альхамдулилля, ва ла иляха иллаллах, валлаху акбар деген сөздер айтып намаз оқи алады. Бірақ жаттай алатын адамға Фатиха сүресін оқып намаз оқу керек екен. Әрбір ракатта қайталануға байланысты бұл сүренің және бір аты Саб'ул Масани, 7 қайталанушы аят деп айтылып кеткен екен. Енді осы Фатиха сүресінің бұл, енді біз кейбір аттарына кішігірім тоқтап өттік. Жалпы Фатиха сүресінің оның абзалдығын, оның сіңмен артықшылығын білдіретін көптеген хадистер бар. Енді біз уақытымызды үнемді пайдалану үшін ондағы аяттарға бірден кірісіп кете берсек болады екен. Бұл Фатиха сүресінің бірінші аятында келіп тұр: «Альхамдулиллахи роббил аламин» деген аят келіп отыр. Соған бір мағынасына кішігірім тоқтайық. Енді бұның жалпы мағынасын айтып өтіп, одан кейін ондағы келген сөздерге жекелеп мағына берсек, яғни оның толығырақ түсінуге бізге мүмкіндік туғызады екен. Бұл жерде «Альхамдулиллахи роббил аламин» барша мақтау Аллахқа болсын, роббил аламин әлемдердің Раббысы болған. Бұл жалпы алдық. Енді осы жерде 4 сөз бар. Альхамд мақтау, лиллахи Аллахқа, Рабб Раббысы, аламин әлемдердің. Енді осыған жеке тоқтап өтейік. Альхамд араб тілінде бұл мақтау деген мағына береді. Бірақ арабта мақтау деген және бір синоним сөз бар. Мәдәх деген. Ол да мақтау, бұл да мақтау. Яғни бұл жерде ол екеуінің арасында айырмашылық бар. Арабтарда мәдәх деген ол мақтау. Сен бір адамды мақтайсың, ол адам оған лайықты болса да, лайықты болмаса, яки болмаса одан бір жақсылық көрейін, бір пайда өзіме түсірейін деген мақсатпен мақтау мүмкін. Немесе оның жамандығынан құтылайын деген мақсатта мақтау мүмкін. Бірақ оны мақтаған кезде сенде айла тұрады, ар жағында махаббат тұрмайды. Ал хамд бұл мақтауда ол сондай мақтау екен, оған міндет түрде жүректегі сүйіспеншілік, махаббат қатысатын мақтауды айтады екен. Шынымен сен бір нәрсені жақсы көріп, оны ұнатып, шынымен ол мақтауға лайықты болған затқа айтатын сөзіңді хамд деп айтады екен. Сол үшін Аллах Тағала расында мақтауға лайықты. Аллах Тағала бізді жаратпаса да, аспан жерді жаратпаса да, Аллах мақтауға лайық деді. Ал енді бізді жаратқаннан кейін, бізге осынша нығметке бөлегеннен кейін, оған мақтауды айту шынымен де қандай маңызды екенін адам баласы түсінеді. Сондықтан істің басы Аллахқа мақтаумен келіп отыр екен. Бұл өмірде де Аллахты, Құдайды адам баласы таныған сайын, оның аузынан Аллахқа деген шүкірлік, мақтау түспей жүреді екен. Өйткені біз әрбір деміміздің қадірін түсінсек, біздегі әрбір нығметтің қадірін түсінсек, біздегі бала-шағаның қадірін түсінсек, біздегі денсаулықтың қадірін түсінсек, күнделікті ішіп жеп жатқан тамағымыздың қадірін түсінсек, біздің көріп жатқанымыз, сөйлеп жатқанымыз, бұның бәрі Аллах Тағаланың мейірімен болған берілген нығметтер болып келеді екен. Соның үшін үлкен нығметтер иманның берілуі, сол Құранға деген құлшыныстың берілуі, ықыластың берілуі, пайғамбардың жолын түсіне білуіміз деген бұл нәрселер ең үлкен бір тура жол, үлкен нығмет болып келеді екен. Соны адам баласы түсінген сайын шынымен де тілі тынбай кетер еді Аллахқа мақтау айтып. Сол үшін тіршіліктің басы осы мақтаудан келеді екен. Жалпы бақытты болатын адамның бір белгісі де ол адамның жиі Құдайға мақтау айтып жүргенін көресің дейді.
жиі Құдайға шүкірлік қылғанын көресің дейді. Жиі Құдайды еске алып жүретінін көресің дейді. Егер сондай адамды көрсеңдер, ол адам бақытты болады екен деп есептесе болады екен. Енді бұл жерде бірінші сөз әлхамд, мақтау болсын деп отыр. Келесі сөз лиллахи, Аллахқа болсын дейді. Осы жерде өте қатты көңіл бұруға тиісті бір нәрсе бар. Біз айттық, Фатиха сүресі өте ықшам, қысқа, бірақ бүкіл Құранның мағынасын бойына қамтыған сүре дедік. Қысқартылған күйде, бірақ қысқа, нұсқа, ықшамды, мағынасы терең, бай, сондай бір сүре деп айттық. Қысқа болғанмен де, ол нұсқа болғанмен де мағынасын түсінуге жеңілдетіліп берген сүре дедік. Яғни бұны ең қысқартылған деп айтсақ, онда бұл жерде мынандай ұғым тууы мүмкін еді. Біз айтсақ қазір Әлхамдулиллахи Раббил Аламин, барша мақтау Аллахқа болсын, әлемдердің Раббысы деп айтсақ, және бір сөз айтсақ, барша мақтау әлемдердің Раббысына болсын десек, біреу қатты байқамау мүмкін айырмашылықты. Бұл жерде Аллах деген сөздің қосылу-қосылмауды үлкен бір хикмет даналық жатыр. Және әлхамд, барша мақтаудан кейінгі бірінші кеп тұрған сөз Аллах. Аллах. Ал Аллах деген сөздің мағынасын түсіну арқылы біз мұсылманшылығымызды түсінеді екенбіз. Аллах деген сөздің мағынасын түсіну арқылы мұсылманшылығымызды түсінеміз. Өйткені Аллах Тағаланың көркем есімдері бар. Хадисте келген сияқты, Аллахтың 99 есімі бар, кім оны есептеп айтып жүрген болатын болса, жәннатқа кіреді деген сияқты. Яғни Аллахтың өте көп есімдері бар. Саны Аллахқа мәлім. Енді Құран хадисте келген кейбір есімдерін білеміз. Және сол есімдердің мағынасы бар. Ар-Рахман десек мейірімді, Халиқ десек жаратушы, Раззақ десек рызық беруші, Басир десек көруші, Сами' десек естуші. Яғни әрбір есімнің мағынасы бар екен. Онда Аллах деген сөздің де мағынасы болуға тиісті. Сен қай кезде Аллах деген сөздің мағынасын түсіндің, онда сен исламды түсіндің. Онда пайғамбарлардың келтірген дінін түсіндің. Құранды түсінген боласың. Оны түсінбесек, Аллах деген сөздің мағынасын түсінбесек, біз дінді түсінбеген болып қалады екенбіз. Яғни Аллах деген сөздің мағынасы ғибадатқа лайықты зат деген сөз екен. Ғибадатқа ақиқатында лайықты болған зат деген мағына береді екен. Яғни одан өзге ешбір зат жоқ ғибадатқа лайықты. Жалған тәңірлер көп, бірақ ешқайсы ғибадатқа лайықты емес. Аллах Тағала ғана ақиқатында ғибадатқа лайықты. Одан өзге нәрсеге сиынуға болмайды. Сұрайсың ба, Аллахтан сұра. Намазға құлайсың ба, Аллахқа құла. Жалынасың ба, Аллахқа жалын. Сонтан тілейсің ба, Аллахтан тіле. Сонтан бүкіл құлшылық атаулыны Аллахқа арнауымыз керек екен. Ол Аллах деген есім осы мағынаны береді екен. Кімде-кім бұл мағынаны түсінбесе, Аллах Тағала ғана ғибадатқа лайықты деген мағынаны түсінбеген болатын болса, оның мақтауы оған пайда бермейді екен. Яғни, кімде-кім, мысалға, Иса пайғамбарға сиынып кеткен болса, христиандар сияқты, болмаса кейбір кезіндегі араб мүшриктер асқан сияқты періштелерді, Құдайдың қыздары деп сиынып кеткендер болатын болса, болмаса отқа сиынғандар болатын болса, біз білеміз жер бетінде сиырға сиынып жүргендер де бар. Сол сияқты сиырға сиынып жүрген болатын болса, бірақ солардың бәрі Құдайды мойындайды. Әлемнің жаратушысы бар екенін мойындайды. Христиан да мойындайды, Яхуди де мойындайды, буддист те мойындайды, Кришнаит те мойындайды. Жемесі адам баласы әруаққа сиынып жүрген болатын болса, жиі кететін қателік. Өйткені шайтанның ең жақсы көретін, ең оңай азғыратын жолы адамдардың өздерінің аталарына, бабаларына деген махаббатын пайдалану. Соны пайдалану арқылы үнемі өткен ата бабаларына соны тағзым еткізем деп отырып, ұлықтатам деп отырып, оны құлшылық қасиеттері бір оған жалындырып, сыйындырып қойып, яғни ол арқылы ол діннен алыстап атқанын, және өзінің өмірін өткен әке-шешесіне зиян жасап атқанын өзі көбісі білмей қалады. Егер кімде-кім осындай Исаға, болмаса күнге, суға, әруаққа, қабірге табынып жүрген болатын болса, оның әлхамдулиллах деген сөзі барша маққа Аллахқа болсын деген сөзі қабыл етілмейді. Сен оны жүрегіңмен түсініп, бір Аллаға сыйынған кезінде ғана бұл сөзің айтылған болып есептелінесің. Сол үшін мақтаудан кейін бірінші келіп тұрған сөз Аллах сөзі, яғни ғибадатқа лайықты болған зат. Барша мақтауымды бір ғана Аллахқа арнаймын деп келіп тұр екен. Келесі сөз Рабб. Рабб, яғни бірнеше мағыналы береді. Жаратушы деген мағынасы бар, егесі деген мағынасы бар, иесі деген, және де соны басқарушы деген мағынасы бар. Бірақ жиі қолданатын несі иесі деген мағынасы. Бұл Рабб сөзі
жеке қолдансақ, Рабб деп қолдансақ, Аллахқа ғана қатысты айтылады. Раббым десек, біз Аллахтан айтып жатырмыз. Бұл сөзді адамға да қолдануға болады екен. Бірақ ол тіркеспен келу керек. Мысалға арабтарда үйдің иесін Раббул байт дейді. Үйдің иесі деп атайды. Үйге тіркескен кезде онда біз түсінеміз, онда бұл адамды айтып жатыр. Болмаса машинаның егесін айтады. Раббус сайяра, машинаның егесі дейді. Оның егесі бар. Яғни бұл егесі деген мағына береді. Ал енді осы жерде және бір мағына шығады. Қандай мағына? Егер біз кісінің үйіне барсақ, ол үйдің егесі бар болған болатын болса, үйдің егесін ренжітпейтін тірлікті істегіміз келеді. Біреудің үйіне кіретін кезде үйдің егесінен рұқсат сұраймыз. Есік қағамыз, рұқсат па екен дейміз. Иә, кіріңіз десе кіреміз, егер есік ашпаса кірмейміз. Есікті бұзып кіре алмаймыз. Енді үйдің ішіне кіргеннен кейін де біз әдеппен отырамыз. Қонақ қойдан жуас дегендей. Әдеппен отырамыз, артық қылық істемеуге тырысамыз, үйдің егесін ренжітіп қоймаса екен деген ойымызда тұрады. Бір бөлмеден екінші бөлмеге өткіміз келетін болса, тағы да рұқсат сұраймыз. Бір затты алғымыз келетін болса, тағы да рұқсат сұраймыз. Үйдің егесі дастархан жайып, алыңдар десе, сол кезде рахаттанып жейміз. Сол кезде ғана рахаттанып жей бастайды екенбіз. Ал біреудің үйіне барып отырғаннан кейін оны ренжіткіміз келмейді. Оның рұқсатынсыз қабырғасын сызып тастасақ, терезесін сындырып тастайтын болатын болсақ, ол ренжуі мүмкін. Оны ешкім істегісі келмейді. Неге? Үйдің егесі бар. Үйдің егесін ренжіткіміз келмейді. Ал енді осыдан мынандай ұғым шығады. Үйдің егесі бар екен. Біз сыйладық, ренжіткіміз келмеді. Оның рұқсатынсыз қимыл әрекет жасамадық. Ал осы жер мен аспандар, бүкіл әлемнің иесі бар. Ол Аллах Тағала. Оның да иесі бар. Яғни мына дүниеге келгеннен кейін сен мына дүниеде қонақсың. Аллахтың мүлкінде жүрсің. Ол жердің, аспанның иесі бар. Сен біреудің үйінде қонақты үйдің егесін ренжіткен келмеген сияқты, сен қалай жер басып жүріп, Құдайдың ауасын жұтып жүріп, Құдайды ренжітуі мүмкін. Бұл ол Құдай танымағандық болады. Сол үшін әрбір күнә Аллахты ренжітеді. Намаз оқымау күнә. Сондан Аллахты сондай ренжітіп жүргің келмейді, намаз оқығың келеді. Сен арақ ішу күнә. Сондан Аллах оны тыйым салды, сен оны ішпейсің. Сондан осы сияқты жер бетіне Аллах келтіргеннен кейін, жердің егесі Аллах болғаннан кейін, аспанның егесі Аллах болғаннан кейін, судың егесі Аллах болғаннан кейін, талдың егесі Аллах болғаннан кейін, сонау таудың егесі Аллах болғаннан кейін, сол жерде жүргеннен кейін, соның егесі бар екен естен шығармай, егесін ренжітіп алмайын деген ойдың кіруі бұл пенденің ақылы бар екендігін көрсетеді. Егер кісінің үйіне барып, үйін кірген рұқсатсыз есігін бұзып кірсең, үйін талқандап сындыратын болсаң, қалаған нәрсеңді істей беретін болатын болсаң, онда үйдің егесі мына адам ақымақ екен, ендігәрі үйге кіргізбеймін дейді. Сол сияқты жер бетінде жүрген кезде біз білгенімізді істеп, Құдайдың бұйрығымен жүргіміз келмей, қалаған күнәміздің нәпсіміздің қалауына еріп жүретін болатын болсақ, оның бәрі шынымен біздің ақымақтығымызды көрсетіп қалады екен. Сол үшін шынымен Құдайды еске алғандар қай иелікте жүрген есіне алу керек. Хадис құдыста келеді. Егер дейді, сен дейді, жер бетінде жүрген кезде менің бұйрықтарымды орындағың келмесе, менің бұйрығым саған ұнамай жатса, онда менің патшалығымнан шығып кетті, басқа Құдай тауып ал дейді. Шыға ала ма біреу? Жоқ. Біз Аллахтың иелігінде жүрміз. Онда қай жерге, күнге барсақ та, айға барсақ та, суға барсақ та, қайда барсақ та Аллахтың иелігінде, Аллахтың иелігінен бөлек нәрсе жоқ. Бәрі Аллахтың мүлкі. Ондай болмаса біздің бүкіл пайдаланып отқан нәрсеміз Аллахтың мүлкі. Жұтып отқан ауамыз Аллахтың мүлкі. Сүйген баламыз Аллахтың бергені, сүйген жарымыз Аллахтың бергені, ата-ана Аллахтың бергені. Сонда бұның бәрі Аллахты болғаннан кейін, оның иесіне құрметпен қарауға тиісті екенбіз. Бұның бәрі Рабб сөзінің ішінде жатыр екен. Келесі, бұл жерде дегенде Аллахқа мақтау дедік бірінші сөз. Одан кейін Аллах деген сөзбен сен иман келтірген боласың. Оның мағынасын түсінсең, Рабб деген сөздің мағынасын түсінсең, ақылың бүтін болады. Кім Аллах сөздің мағынасын түсінбесе, иманы дұрыс емес. Кім Рабб сөздің мағынасын түсінбесе, ақылы дұрыс емес. Ал әлем дегеніміз Аллахтан бөлек бүкіл жаратылыстың қойылған атау. Біздің маңайымызда қоршап тұрған бүкіл нәрсе әлем. Аспанда әлем, жерде әлем, суда әлем, тауда әлем, талда әлем, әрбір әлемдер бар, және біз де адам баласы сол әлемдердің бір бөлшегіміз. Бүкіл әлемдердің иесі, яғни Раббул Аламин. Бүкіл әлемдерді жаратқан деген мағына беріп тұр екен. Және араб тілінде осы әлем
белгі деген мағынада ұғым береді. Аламун белгі деген мағына береді екен. Қандай белгі? Осы бүкіл жаратылыс атаулы, ақылы бар адамға Раббысын есіне алып, оған шүкірлік қылайын, оған құлшылық қылайын деген сезімдерді туғыздыратын белгі екен. Яғни кімде-кім маңайына қараса, осы арқылы Құдайын тани түседі. Жаратылыс арқылы жаратушыны бағалайды екенбіз. Сонымен де қарап тұратын болсақ, біз жақсы жасалған бір тоқылған кілем болатын болса, тоққан адамна алғысымызды айтамыз. Жақсы жасалған бір көлік болатын болса, оған жасаған адамға алғысымызды айтамыз. Жақсы солған үй болатын болса, егесіне алғысымызды айтамыз. Ал енді мынандай әлем, аспандар әлі біз оны шегіне зерттеп біте алмадық. Сол жұлдыздарменен, сонау қанша деген шыменде өздерінің шарларменен, одан кейін жер бетіндегі осы таулар, сулар, талдар, небір әлемдер, бұның бәрі шыныменде Аллахтың қойып қойған белгілері Құдайды еске алсын деп. Күннің батқаны, таңның атқаны, аспан, жер бұл белгі болады. Сол үшін ол жайында Құранда аяттар өте көп келген. Аллах Құранда айтқан: «Инна фи халқис самауати вал арди ва ихтилафил лейли ван нахар ла аятин ли улил албаб». Расында аспандар мен жердің жаратылысында, күн мен түннің ауысуында ақылы барлар үшін белгілер бар дейді. Аллахты еске алатын. Өмірге адамның келуі де белгі, өмірден адамның қайтуы да белгі, өлімнің бар болуы да белгі болып табылады екен. Сондықтан осындай белгінің арасында жүріп Құдайын танымай кетсе, ол адамды соқыр деп есептейді. Сол үшін Аллах Құранда: «Ман кана фи хадихи а'ма», кім мына дүниеде соқыр болса, фахуа фил ахирати а'ма, ол адам ақыретте де соқыр, ва адаллу сабила, адасқандардың нағыз жолдан адасқандар нағыз қатты адасқаны деп айтылады екен. Сол үшін бұл дүниеде сондай белгінің арасында жүріп Құдайын танымай кеткен адам ертең Құдайдың нығметін де көре алмай қалады екен. Бұл бірінші жаңағы Фатиха сүресінің бірінші біз аятын айтып кеткеніміз. Енді келесі Ар-Рахманир-Рахим. Сондай аса қамқор, ерекше мейірімді деп біз бұны аударған жерлер бар екен. Халифа Алтай атамыз солай аударған екен. Ал бұның жаңағы Ар-Рахман мен Ар-Рахим сөзі екеуінің де түбірі мейірім деген мағынаны білдіреді. Рахмет, мейірім деген мағына береді екен. Біріншісі Ар-Рахман, ол кішкене күшейтпелі түрде келген. Ар-Рахим, ол да сондай мағына береді екен. Енді шынымен Аллахтың мейірімі шексіз. Хадисте келеді: «Рахмати сабақат ғадаби», менің рахметім азабымнан, ашуымнан озған дейді. Кең дейді. Аллахтың рахметі сондай кең. Егер жер бетінде бірінші осы Ар-Рахманды тәпсір ғалымдары ол мейірімнің ішіне мұсылман да, мұсылман емес те бәрі кіріп кете береді дейді. Бұл дүниеде біреулер намаз оқып жатыр, біреу намаз оқымай жатыр. Біреу Аллахқа сеніп жатыр, біреу Аллахқа сенбей жүр. Біреу Құранды Аллахтың кітабы деп мойындады, мойындамай жүргендер де бар. Біреу бір ғана Аллахқа сеніп тура жолын тапты, бірақ Аллахтан бөлек тасқа, суға, құсқа, итке, палшыға, әруаққа, Исаға сеніп жүргендер де бар. Аллахтың қадірін толық түсінбей. Сөйтіп жүргендердің бәріне де, мұсылманы да, мұсылман емесіне де ақиқатқа көз жеткен жетпегені Аллах Тағаланың мейіріменен олар өсіп жатыр, өніп жатыр, суын ішіп жатыр, тамағын жеп жатыр, бала шағасын сүйіп жатыр. Бұл дүниеде бәріне ортақ мейірім берілген екен. Ал енді Ар-Рахим деген бұл мейірім тек мұсылмандарға қатысты дейді. Бұл өмір уақытша. Ертең бұны өтіп кеткен кезде, қазір мұсылман кәпірде Аллах мейірімде жүрген шығар, кеңшілігінде. Бұл өмірді өтіп кеткеннен кейін кім Құдайдың құлшылығына болды, соған мейірім жалғасады да, ода болмағандарға мейірімнен ада қалып кетеді екен. Сол үшін Аллахтың мейірімі өте шексіз. Аллахтың мейірімі 100 бөліктен тұрған болатын болса, сол 100 бөліктің бір ғана бөлігі осы әлемге берілген. Сол бір ғана бөлік мейірімменен сонау тауықтың өзі балапанын қорғап жүр. Бір ғана бөлік мейірімменен сиыр бұзауын жалап жатыр. Бір ғана бөлік мейірімменен әке-шеше баласын сүйіп жатыр. Бір ғана бөлік мейірімменен бала әке-шешесіне дұға қылып жүр. Бір ғана бөлік мейірімменен біз шымен киініп жатырмыз. Бір ғана бөлік мейірімменен осы бүкіл әлемдерге таратылған шыменде біз жаңағы ұнатқан тамағымызды жеп, сусынымыз қанып, ауа жұтып жүрміз, жүрегіміз соғып жатыр. Бір ғана бөлік мейірім, Аллахтың сондай 100 бөлік мейірімнің бір ғана бөлігі періштеге де, адамға да, жануарларға да, теңіздегі балыққа да, құсқа да бәріне берілген. Сол бір ғана мейірім, бір бөлік мейірімнен тұратын осы дүниенің өзіне біз қызығамыз.
осының өзін біз қимаймыз, осында бір өмір сүргіміз келеді. Сол бір ғана бөлік мейірімнен тұратын өмірдің өзінде Аллахтан соны көру үшін өмір сұраймыз, амандық сұраймыз, аурудан құтқаруын сұраймыз. Ал енді 100 бөлік мейірімі болатын жәннат қандай болатын, осыдан кейін есептесеңіздер болады. Қандай нәрселер онда күтіп тұр. Бір ғана бөлік мейірімді қимай жүрген адам сонда 100 бөліктен тұратын жәннатқа ұмтылмауы, ол шынымен де Аллахтың мейірімін толық барлап байқамағаны болады екен. Сол үшін шынымен де әрбір өзімізге берілген нығметтің артында Аллахтың мейірімін көреді екенбіз. Келесі аят. Бірақ Аллахтың мейірімі сондай кең, біз білеміз, күнәмізді кешіруге Аллах Тағала дайын. Біздің күнәміздің зардабын көрмей кезде кешіктіріліп жатқаны әрбір күнә сондай бір алпауыт зат. Жаңағы ғалымдар айтады, кім күнә жасаса, сол жасаған күнәсінің зиянын бұл дүниеде көрмеймін, ақыретте көрмеймін деп ойласа, ол адамды жындылардың қатарына қосуға болады дейді. Әрбір жасаған күнә дүниеде де міндетті түрде зиян тигізеді, ақыретте де зиян тигізеді. Сол үшін Құранда «Уакадаликал азаб» дейді. Кейбір адамдар істеген күнәлар осы дүниеде берген кезде міне осылай болады азап дейді. «Уала азабул ахирати акбар», бірақ ақыретте көретін одан да қатты болады дейді. Одан да үлкен болады деп келеді екен. Сол үшін бұл дүниенің өзінде біз кей кезде қателесіп күнә істеп қоямыз. Аллах та соның өзінде айтады: وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا. Кім күнә істеп қойған болатын болса, болмаса өз-өзіне зұлымдық қылса, кейін Аллахты еске алып, Аллахтан кешірім өтінсе, сол жасаған күнәсі үшін, зұлымдығы үшін, Аллах Тағала оны кешіреді де және мейіріміне бөлейді дейді. Аллах сондай кең. Және де келеді: ей адам баласы, сенің күнәларың дейді, сонау көкке барып тірелсе дейді. Сенің күнәларың осы жер шарындай болып үлкен болып кетсе дейді. Егер сен менен үміт қылып атқан болатын болсаң, сен менен ғана сұрап атқан болатын болсаң, сен маған серік қоспасаң дейді, күнәң қандай үлкен болатын болса, менің мейірім одан да үлкен дейді. Сен соны жер шарын үлкендей күнәмен келетін болсаң, сені дейді жер шарын үлкендей мейірімменен кешірем деген екен дейді. Сол үшін Аллахтың мейірімі сондай кең, бірақ осы мейірімге алданып қалып, күнәға бой ұрып кетуге де болмайды. Аллах кешіреді ғой енді. Аллахтың кеңшілігі бар ғой енді. Аллах мейірімді ғой деп, өзіңді жұбатып, рұқсат беріп, құлшылықтан шегіндіріп, күнәға ұмтылдырып қоятын болсаң, ол да дұрыс емес. Сол үшін Аллахтың мейіріміне сүйеніп, күнәға кетіп қалмау үшін, сондай бір бостыққа салынып кетпеу үшін, келесі аятта Аллах Тағала «Малики яумиддин», сол Аллах Тағала қиямет күнінің егесі, патшасы, ол күні ол ғана үкім жүргізеді. Сенің дүниеде істеген әрбір шаңның тозағындай жақсылығың үшін сыйыңды беріп, шаңның тозағындай жамандық үшін жазаңа есепке алады. Ол күні, қиямет күні шыменде әке мен шеше бір-бірінен қашады, бір-біріне жәрдем етуге шамасы жоқ. Яума яфирул мар'у мин ахи ва уммихи ва аби ва сахибатихи ва бани. Ол кісіні қияметтің күні басталған кезде сондай есеп күндер болады. Оңай болмайды кісі өзінің туған бауырынан, әкесімен, шешесінен, әйелмен, бала шағасынан қаша бастайды. Ол күні шынымен де пайғамбарлардың өздері өз басын ойлап кетеді. Ол күні шынымен әрбір жақсылық істеген адам шынымен жақсылық үшін қуанып, күнә істеген адам күнә үшін қайғырады. Бүкіл адам шынымен қатты қайғы уайымға түседі. Аллахтың шынымен де бұл дүниеге кейбіреулері жақсылық, құлшылық істей алмай, намаз өтей алмай қалғандар, өмірін палшыға сеніп болмаса палашылық өткізгендер, Құдайдан сұрап, «Фарджи'на амал солиха», Алла қайтаршы, қайттан өмірге жақсы тірлік істеп келейік деп қатты сарсаңға түседі. Сол үшін Аллахтың мейіріміне сүйенем деп қияметтің қиын күнін ұмытып кетпе дейді. Ол құлшылықтың өзі негізі 3 нәрседен тұрады. Сол 3 нәрсе бар кезде құлшылығың бүтін болады. Ол 3 болмаса құлшылық бүтін болмайды екен. Ол Аллахты сүю, Аллахтан қорқу, Аллахтан үміт ету. Осы 3-ден тұрады екен. Ғалымдар бұны құсқа ұқсатқан. Махаббат, Аллахқа деген махаббат құстың басы сияқты дейді. Аллахтан қорқу құстың қанаты сияқты, Аллахтан үміт ету ол да құстың екінші қанаты сияқты дейді. Осы кезде ғана адам рухани биіктерге шарықтай алады. Осы кезде ғана оның жаны рахаттап алады. Кімнің махаббаты күшті болса, Аллахқа деген, кімнің Құдайдан деген қорқынышы күшті болса, кімнің Аллахтан деген үміті күшті болатын болса, ол күшті құс сияқты биікке самғайтын, алысты көретін, керегін қалмайтын, сондай керемет құстай болады дейді. Ал кімнің оның махаббаты,
қорқынышы, үміті азайса, ол да кішірейе береді. Жай кептердей болып қалуы мүмкін. Күшті болса бүркіттей, әлсіз болса кептердей, одан әлсіз болса торғайдей болып қалады. Одан қатты әлсіреп бара жатқан болатын болса, тауық қыспетті да. Тауықтың басы бар, қосқанады, бірақ ұша алмайды еш уақыт. Оның тек қана мұсылман деген аты бар, бірақ шынымен де намаздағы рахаттарға, Құрандағы ләззаттарға, ақыреттің күнін ойлауға байланысты дұғаларға, оның сол нәрселерден рахат көре алмай қалады. Жай ғана жер бетін ғана кезіп, көкке көріп, кеңге көз сала алмайтын дәрежеге түседі екен. Ал егер кімде Құдайда деген махаббат болмаса, кімде Құдайдан деген қорқыныш болмаса, күнәдан тосатын, кімде Құдайдан деген үміт болмаса, құлшылық үшін сауап сұрайтын үміт болмаса, онда ол адам мүлдем құсқа ұқсамайды. Ол тіпті жер бетіндегі жаңағы жердің астынан шыға алмаған жәндіктерге, құрт құмырсқаға ұқсап қалады екен. Сол үшін шынымен де Аллах Тағала кезі Мүлк сүресінде адамдарға төбедегі құсқа қарамай ма қанатын керіп, қағып ұшып жүрген, оны Аллахтан басқа ешкім ұстап тұрған жоқ дейді. Ешкім ұстап тұрған жоқ дейді. Енді бұл жерде осы үш нәрсені түсініп отырмыз. Және де осы енді біз келесі аятқа тәпсіріне көрейік. Ода iyяка нәъбуду ва iyяка настаин дейді. Құлшылығымды тек қана Аллахқа жасаймын. Тек қана Аллахтан жәрдем сұраймын. Бұл жерде күшейтпелі түрде келіп тұр. Арабтың грамматикасына байланысты. Бұл жерде енді арабтарда маф'улун муқаддам деп қояды. Айтқанда алдына түскен етістің алдына түскен бір баяндаушы бар. Ол мағынаны күшейтеді. Өйткені арабтарда мысалға iyяка нәъбуду деген сөзді нәъбудука деп айтуға болар еді. Мағынасы бір-біріне жақын. Iyяка нәъбуду саған ғибадат жасаймын. Нәъбудука саған ғана ғибадат жасаймын. Бірақ iyяка нәъбуду деген сөздің мағынасы тереңірек. Оның несі ұғымы күштірек болып келеді екен. Аллах Тағала саған ғана ғибадат жасаймын, болды ешкімге емес деген сөзді. Сенен ғана жәрдем сұраймын, болды ешкімге емес деген мағына береді екен. Бұл айттық Фатиха сүресінің бір өзекті жері осы жер. Тіпті хадисте келеді. Аби Хурайрадан жеткен хадисте Аллах Тағала айтады хадис құдыста: "Қасамтус салата байни ва байни абдин нисфайн" дейді. Мен намаз деп атқаны Фатиха сүресі. Фатиха сүресінің намаз деп аталатын себебі намазда ол жиі оқылады екен. Мен Фатиха сүресін өзім мен құлымның арасында екіге бөліп қойдым дейді. Құлым мен өзім арасында екіге бөліп қойдым дейді Аллах Тағала. Ал және Аллах айтады: "Ва иза қала абди алхамдулиллахи раббил аламин қала Аллаху Тағала хамидани абди." Егер құлым дейді намаза тұрып алхамдулиллахи раббил аламин, барша мақтау Аллахқа болсын, әлемдердің Раббысы болған деп айтса, Аллах айтады екен дейді: "Құлым мені мақтады" дейді екен Аллах Тағала. Ва иза қала ар-рахманир рахим. Егер құлым дейді ар-рахманир рахим, аса қамқор, ерекше, мейірімді деген сөз айтса, Аллах айтады екен: "Асна алейя абди." Құлым маған шүкірлігін танытты, маған алғысын айтты деп айтады екен. Ва иза қала абди Малик яумиддин. Егер құлым қиямет күнінің иесі, патшасы, қиямет күні жаңағы өзі патшалығымен, өзінің сондай құдіретімен есеп алушы, әділдікпен деген сөз айтатын болса, Аллах айтады екен: "Маджадани абди." Құлым мені ұлықтады деп айтады екен. Ал енді құлым дейді, Аллах айтады: "Iyяка нәъбуду ва iyяка настаин" деп айтса дейді, бір ғана Аллахқа ғибадат жасаймын, бір ғана Аллахтан жәрдем сұраймын деп айтса дейді, Аллах айтады: "Хаза байни ва байна абди." Бұл мені мен құлдың арасындағы нәрсе осы дейді. "Вали абди ма саала" дейді. Құлыма сұрағаны беріледі дейді. Осы таухид сөзін айтқан кезде ғана сұрағаны беріледі деп жатыр да. Шынымен де егер адам баласы Аллахтың жаратушы, бүкіл әлемнің иесі екенін білсе, Аллахтың мейірімді екенін білсе, Аллах ертең есеп алатынын білсе, ол шынымен де сол кезде таухидты түсініп, тек қана Аллахқа ғибадат жасауды да түсіне бастайды. Кім жоғарыдағы үш аятты түсінсе, онда төмендегі келген iyяка нәъбуду ва iyяка настаин, Аллахқа ғибадат жасаймын, Аллахтан жәрдем сұраймын деген аятты түсінетін болады екен. Сол үшін Аллах айтты: "Егер құлым дейді iyяка нәъбуду ва iyяка настаин деген сөзді айтқан болса дейді, Аллах Тағала айтады: бұл менің мен құлымның арасындағы нәрсе дейді. Ал енді құлым дейді: "Ихдина сиротал мустақим сиротал лазина ан'амта алейхим гайрил мағдуби алейхим валаддаллин" деп айтса, Аллах Тағала мені тура түп-түзу жолмен алып жүр. Сондай жол, ол жолда сенің нығметке бөленгендерінің жолымен мені жүргіз.
және сенің ашуыңа ұшырағандардың жолымен жүргізе көрме, сені және адасып кеткендердің жолымен жүргізе көрме деп айтса дейді, Аллах айтады: "Ва хаза ли абди", бұл құлым үшін дейді. Бұл құлым үшін. "Ва ли абди ма саала", құлыма сұрағаны беріледі дейді. Ғалымдар айтады, осы хадиске қарап отырып, кім Фатиха сүресін түсініп, Фатиха сүресінің аяттарының мағынасына келген нәрселердің ұғымына амал жасаса, ол адамға Құдай дүниеде де береді, ақыретте де береді. Бақытты адам деген сол дейді. Өйткені Аллах айтты: "Ва ли абди ма саала", құлым не сұраса, сол соныкі деп айтты. Сол соныкі деп айтқан екен. Енді бұл жердегі жаңағы біз айтып кеттік, ияка набуду ва ияка настаин, бір ғана Аллахқа ғибадат жасаймын, бір ғана Аллахтан жәрдем өтінемін деп. Шынымен де адам балаларының ішінде біз айтып кеттік, Аллахтан бөлек нәрсеге сыйынушылар бар. Біреу сиырға сыйынып жүр, біреу Исаға сыйынып жүр, біреу періштеге сыйынып жүр, біреу әруақтарға сыйынып жүр. Бұның бәрі шариғатқа қарама-қайшы, Құранның аяттарына қарама-қайшы, пайғамбарымыздың үйретпелеріне қарама-қайшы болады екен. Келесі аят: "Ихдина сиротал мустақим", Аллах Таала өзінің түп түзу жолыңменен жүргіз деген аят. Енді қараңыздар, осы жерде Аллахтан дұға жасаудың әдебі келіп тұр. Кімде-кім Аллахтан бір нәрсе сұрайтын болса, осы аятта келді. Жаңағы Аллах тура жолға жүргіздің, енді дұғаны бастады құлы, намаздағы адам, мұсылман. Оға дейін Аллахты мақтады, оға дейін Аллахқа алғысын айтты, оға дейін Аллахты ұлықтады, оға дейін Аллахқа уәде етті, ғибадат жасаймын, бітті өзге ғибадат жасаймын деп, содан кейін барып тілегін тілей бастады. Тілегін қабыл болу үшін Аллахтың ұлықтығын сезіп мақтау айтуың керексің. Тілегің ішінде Аллахтың көркем есімдерін атаған жақсы. Қияметтің күнін естен шығармай жүруің керексің. Және таухид, бір ғана Аллахқа сыйынуды түсінуің керексің. Сол кезде ғана тілегің қабыл болады дейді. Бұл жерде жаңағы тілек тілеудің әдебі келіп тұр екен. Бұл жаңағы тілек осы сұраған екен, және сұрағаны сондай сирот жол. Және ол кең жол. Және бір қызығы, сирот деген сөздің, жол деген араб тілінде көп. Сәбилун деген де жол дейді. Оның көпше түрі бар, субул жолдар. Тарихун деген жол бар. Жол деген мағына береді. Оның да көпше түрі бар, турухун деген. Ал сирот деген ол да жол, бірақ көпше түрі жоқ екен да. Өйткені Аллах Тааланың жолы бір-ақ жол болды, басқа жол жоқ. Бұл жолдың көпше түрі жоқ екен. Ол және кең, және қандай? Мустақим, түп түзу. Қисық емес. Ол жолды табу өте оңай. Адамдар өздері көңілдері қарамайды. Өздері адасады. Сол үшін пайғамбарымыз хадисінде мен сендерді сондай түні күндіздей болған жаңағы ашық, айқын жолдың үстіне тастап кеттім. Одан тек қана құритын адам ғана адасады дейді. Ол жол осы Құран мен сүннетпен көрсетіліп кеткен. Сол Аллахтан бізге сол мустақим, түп түзу жолмен жүргізші деп жатыр да. Ал түзу жол деген қандай нәрсе? Осы түп түзу жолмен жүргіз дегеннің және әр жағында бірнеше мағына жатыр екен. Біреусі сүннетке деген махаббат жатыр екен. Сүннет дегеніміз не? Аллахқа жасайтын құлшылығыңды пайғамбардың көрсеткенді істеу. Соны сүннет дейміз. Осы мустақим түп түзудің алдында бидағатты жеп көру жатыр екен. Бидағат дегеніміз пайғамбарымыздың көрсетпесінде келмеген құлшылықтың түрлері. Мустақим деген пайғамбардың көрсетуінде келген құлшылықтар түп түзу болады екен да. Ал түзу нәрсе деген білесіздер, бір нүкте мен екі нүкте арасында ең жақын ол түзу жатқан сызық. Егер сәл сызықты бұра бастасаң, ол ұзара бастайды, қашықтық. Сол үшін сен Құдайға жасау құлшылығыңда, сенің құлшылығың арасында бидағаттар кірісе бастаса, сенің Құдайға баратын жолыңды ұзартып атқан сияқты болады екенсің. Түзу жолды қисайтып атқандай болып қалады екенсің. Яғни шынымен де егер сенде сондай уақыт көп болса, сенің ықыласың сондай мықты болатын болса, онда сенің бүкіл біліміңді, уақытыңды, ықыласыңды сүннетке жұмсағаның абзалырақ, дінде келмеген бидағатқа жұмсағаннан көр. Және де біз білуіміз керек, құлшылықтың ең жақсы Құранда келген құлшылық. Құлшылықтың ең жақсы сүннетте келген құлшылық. Ешкім Құраннан, болмаса сүннеттен де керемет құлшылық ойлап таба алмайды. Кімде-кім бір өзі Құранда, болмаса сүннетте келмеген бір құлшылықты ойлап тауып, соған рахаттанып, сол маған рахат береді, осы керемет, осы ертең мен дозақтан құтқарады, жәннатқа кіргізеді деп ойлап жүрген болатын болса, оның әлі де дін туралы ұғымы толықпағандығын көрсетіп қалады екен. Сондай жол мустақим, түп түзу. Ол шынымен де Құранмен нұрланған жол,
сүннетпен көрсетілген жол болып табылады екен. Енді ол жолдың және сипаты бар. Сироталлазина, сондай жолға ан'амта алейхим, ол жолда сен нығметке бөледің дейді. Ол жолда жүргендерді. Олар кімдер? Бұл аяттың тәпсірі Ниса сүресіне келеді. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ عَلَيْهِمْ. Кім Аллахқа бойсынса дейді. Кім Аллахтың елшісіне бойсынса, олар дейді мa'аллазина ан'ама алейхим, Аллахтың нығметке бөлінгендермен бірге болады. Олар кімдер? Мa'аллазина ан'ама алейхим минан набийин, пайғамбар, уас-сиддиқин, шыншылар, уас-салихин, уас-шухада, және Аллах жолында шахид болғандар, және салихин, ізгілер деп айтып кетеді екен. Яғни сен нығметке бөлінгің келетін болса тұру жолда, онда не істеуің керек екенсің? Екі нәрсе. Аллахқа бойсыну, пайғамбарға бойсыну. Аллахқа бойсыну Құран, пайғамбарға бойсыну ол сүннет екен. Нығметке біз осылай бөленеді екенбіз. Нығметке сол үшін жаңағыдай тура жолға жаңағы жүргізе көр, өзіңнің нығметіңе бөленгендердің жолына деп соны айтып отыр екен. Енді келесі аятта, осы аяттың ішінде ғайрил мағдуб, сенің ашуыңа ұшырағандардың емес дейді. Ашуға ұшыраған хадисте келеді. Хумул яхуд, олар яхудилер дейді. Олар неге ашуға ұшырады? Оларға ақиқат жетті, пайғамбар келді, Аллахтың кітабы қолдарында болды, бірақ сол ақиқатты көріп тұрып, қарама-қайшы тірлік істеді. Яғни алған ілімдеріне амал жасамады. Бұдан шығатын ұғым, кім ілім жетіп оған, исламның ақиқаты жетіп тұр, біліп тұр, бірақ амал жасамаса, ол Аллахтың ашуын шақырады екен. Ол Аллахтың ашуын шақырады. Келесінде алейхим, ғайрил мағдуб алейхим уалад-долин, және адасқандардың жолына. Mesela адасқандар, бұны хадисте хумун насара, ол насранилер, христиандар дейді. Ал христиандардың мәселесі мүлдем бөлек яхудилерден. Олар құлшылық жасады, бірақ ілімсіз. Яхудилерде ілім болды, бірақ құлшылық жасамай қойды. Христиандарда ілім болмады, құлшылық жасады. Дәлелсіз құлшылық жасады. Сонда мұсылман Құдайдан күніге Фатиха сүресін сұрап отқан, Аллах маған ілім бер, ілімге жараса амал бер деген сөз екен. Ілімім амалмен толықсын деген сөз, маған ақиқатты көрсет, және соған еруді нәсіп ет деген сөзі болып тұрады екен. Енді осы жерде, осы аятқа қарап, жалпы адамдар үш бөліктен тұрады. Нығметке бөлінгендер, олар тура жолда болғандар. Олар Аллах пен оның елшісіне бойсынғандар. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ деп келгендей, فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ. Кім Аллахқа, оның елшісіне бойсынса, ол нығметке бөленгендермен бірге болады деп келді. Нығметке бөлену ол Аллах пен оның елшісіне бойсыну екен. Және тура жол дегеніміз, нығметке бөленсін тура жолда болуымыз керек екен. Ал тура жол дегеніміз, оның көп деген түсіндірмесі Құранда да келеді, және бір аятта келеді. Инналлаха хуа рабби ва раббукум фa'буду хада сиратун мустақим. Расында Аллах тағала менің Раббым және сендердің Раббыларың, оған ғана ғибадат жасаңдар. Хада сиратун мустақим, осы тура жол дейді. Яғни бір ғана Аллахқа ғибадат жасау, сол кезде ғана ол тура жол болып есептелінеді екен. Сол үшін жаңағы Инналлах рабби ва раббукум фa'буду, расында Раббым менің, Аллах менің Раббым, сендер Раббың, оған ғибадат жасаңдар, бұл тура жол деп жаңағы Иса алейхиссалам өз сөзінде айтқандай, тура жол ол Аллахқа құлшылық жасаумен болады екен. Және сол адамдар сол жолда жүрген нығметке бөленеді. Сонда жер бетіндегі адамдар үш топтан тұрады. Нығметке бөленгендер, ашуға ұшырағандар және адасқандар. Нығметке бөленгендер, оларға Құраннан хабар келді. Сами'на ва атa'на. Аллах естідік, бойсындық деді, соған амал жасап жүре бастады. Құран оларға айтып еді, Аллахқа серік қоспа деп еді, болды, Аллах серік қоспайым деді. Құран оған айтып еді, палшыға бармады, болды, Аллах палшыға бармайым деді. Құран оған айтып еді, арақ ішпе деді, болды, Аллах арақ ішпейім деді. Құран айтып еді, намаз оқы деп еді, болды, намаз оқиым деді. Құран әке-шешеңді сыйла деп еді, болды, Аллах естідім мен, әке-шешемді сыйлайым деді. Ал енді екінші адамдар, бұл бірінші нығметке бөленгендер. Хабар жетті Құраннан, сүннеттен амал істеді. Екінші адам болады, оған ақиқат ілім жетеді, амал істемейді. Ол біледі Аллахқа ғана құлшылық жасау керек. Бірақ қойшы дейді. Білемін, Құран бір Аллаға сыйын деп жатыр, бірақ мен ата-бабам әруаққа сыйынған екен. Бірақ мен ата-бабамда бір палшы болған еді, ұят болады. Деп ілім жетіп тұр,
ілімге қарама-қайшы тіршілік істеп жатыр. Оқыған ақиқат жетті, ол сонда да барып моланың басына түнеп, тілеп жатыр. Ілім жетті оған бір Аллаға сыйын деген, бірақ қабылданшы қарама-қайшы тіршілік істеді. Оған ілім жетті, бірақ мойындамады. Бұлар Аллахтың ашуына ұшырайтындар болады екен. Енді біреулер болады, оған ілім де жеткен жоқ. Бірақ Құдайды мойындап, құлшылық жасағысы келіп жатыр. Дәлелсіз, өзінің білгеніменен. Бұл көбінесе бидағат құлшылықтар. Олар адасқандардан болады екен. Сол үшін хадисте келді: "Мән амила амалан лайса алейхи амруна фахуа раддун". Кім-де-кім бір амал істесе, кез-келген ғибадат түрін жасаса, ол пайғамбар, Аллах пен пайғамбардың әмірінде келмеген болатын болса, фахуа раддун, Құдай оны қабыл етпейді деді. Аллах оны қабыл етпейді деді. Сол үшін шынымен де мұсылман адам баласына қолдан келгенше Құран мен сүннетке сәйкес құлшылық жасауға тырысу керек. Және де адам баласы оған берілген ақыл бойынша Аллахты табатын мүмкіндігі бар. Бірақтан Аллахты сүйетін істерді табатын мүмкіндігі аз. Құдайдың бар екен ақылымен табылады, бірақ сол тапқан Құдайына қай жол алып баратындығына оның ақылы жете қоймайды. Ол жолды көрсету үшін пайғамбарлардың өздері мұқтаж болды. Пайғамбарлар білді Аллах жалғыз екен, білді Аллах қана ғибадатқа лайықты екен, одан өзге нәрсеге сыйынуға болмайтындығын, бірақ пайғамбарға Аллахтан хабар келмейінше олар намазды қалай оқу керектігін, оразаны қалай ұстау керектігін олар білген жоқ. Зекетті қалай беру керектігін Аллах үйретті, сондан үйрене бастады. Егер пайғамбарлар Аллахтың тәліміне мұқтаж болатын болса, іліміне, үйретуіне, онда біз де мұқтажбыз. Сол үшін шынымен де бұдан шығатын ұғым, қолдан келгенше шынымен де ислам ілімді көтеруге тырысу қажеттілік туындайды деген сөз. Сондықтан адам баласы осы жер бетінде үшеудің біреусі болып өмір сүріп жатыр. Құдайдың нығметіне бөленгендер, олар ақиқатты біліп соған амал істегендер. Аллахтың ашуына ұшырағандар, ақиқат жетіп амал істемей қарап отыра бергендер. Үшіншісі, ақиқатқа сүйенбей, жүрегім таза ғой, ниетім дұрыс қой деп, кез келген құлшылықты оған шынымен де Аллах қабылдай ма, қабылдамай ма деген сұрақты өзіне қоймастан кез келген құлшылықпен әуре сарсаңға түсіп жүргендер болып табылады екен. Аллах тағала баршамызды әйтеуір күнәміз болса кешіріп, әрқашанда баршамызға ақиқатты ақиқат қылып көрсетіп, оған еруді нәсіп етсін. Баршамызға жалғанды жалған қылып көрсетіп, одан алыс болуды нәсіп еткен болсын. Аллах тағала біздерге өзінің кітабы Құраннан болған ілімдер нәсіп етсін. Және Аллах тағала осы Фатиха сүресінде айтылған мағыналарды жүрегімізге тоқып, оны шын санамызда ұстап, соған лайықты өмір сүруіміз нәсіп етсін. Жаңағы Аллах тағала өзі хадис құдыста, Аби Хурайра жеткен хадисте уәде еткендей, бұл Фатиха сүресі мені мен құлымның арасында екіге бөлдім дегендей, кімде-кім соны істесе, «Вали абди ма саала», құлыма сұрағаны беріледі дегендей, сондай бізге сұрағанымыз берілетін құлдардың қатарына Аллах тағала бізбен сіздерді қоссын, және соған әке-шешелерімізді де, туған туысқандарымызды да соған жетуге нәсіп етсін. Бұл өмірдегі ең қатты көңілге бұруға тұратын нәрсе ол Аллахтың кітабы Құран. Пайғамбар айтты: «Хайрукум ман таалламал Құр'ана ва алламаху». Сендердің ең жақсыларың Құранды үйренгендерің және үйреткендерің деді. Аллах солардың қатарына баршамыз қоссын. Субханака Аллахумма бихамдика ва ашхаду ан ла илаха илля ант ва астағфирука ва атубу илайк.